Salamatsızlar, ben YouTube kanalımı kurum edirim. Bugün sizlerim en Rozagül Bəlşinin stilu təhsilimin bölüsemin. Videonun sonuna yer koyup, tırkeli oturunuzlar. Sonumun bizge un, süt, sarı may, duruş, tuz, şeker, şımırtka, suyuq may, smetana gerek. Sütümüzge duruş salıp, şeker salıp, arlastırıp, böyle koyu oturamız. Oğa diyoru. Tasa kurgak atısımızga onu salamız. Tuzdu salıp, arlastıramız. Üstüne sütümüzde kıyıp, оған шымыртқамызды салып, сүйік майымызды құйып, қаймақ пен майымызды да салып, жұмсақ қамыр илейміз. Міне осындай жұмсақ қамырды илеп, 20 минутқа тындырып қоямыз. Салмасына тартылған ет, капуста, пияз, сәбіз, картошка, укроп, көк пияз керек. Осыларды жақсылап майдалап тұрамыз. Міне осылай етіп тартылған етті бәрін де қуырып аламыз. Мына көкөністердің бәрін, спецтерді салып, бәрін жақсылап қуырып аламыз. Бірінші табамызға майды құйып, пиязды қуырамыз. Әрқайсын 1 минут 2 минуттан 2 минуттың шамасында қуырып аламыз. Пиязын қуырды. Бұның үстіне сәбізімізді салып қуырамыз. Оған капустамызды салып кішкене бұқтырамыз. Тушить етеміз капустаны. Бұның үстіне тартылған етімізді салып, жақсылап қуырамыз. Үстіне спецтерін саламыз. Тұзымызды, қара бұрыш, паприка бұл жерде. Сіздер өздеріңіздің ұнатқан спецтеріңізді салып, қуырып жесеңіздер болады. Маған осы ыңғайлы. Осы спецтер ұнайды өзіме. Міне кішкене басып, осылай жақсылап қуырып, сосын көк пиязымызды салып, барлығын араластырып, суытамыз бұны. Бұны суытып атқанда біз қамырын жаятын боламыз. Міне біздің қамырымыз көтерілді. Бұны бірін үлкендеу етіп, бірін кішілеу етіп осылай бөліп аламыз. Үлкендеуін үлкендеу бөліктерге, кішісін кішілеу бөліктерге, және бір кішкене бөлікке бөліп қамырды жаятын боламыз. Міне осылай жайып, тұмалақтап, күлшелеп қойып, шетінен осыларды кішісін үлкенін жайып дайындаймыз. Осылай күлшелеп жаямыз барлығын. Міне осын бәрін жайып болдық. Кәдімгі пирожкиді бүкінде етіп, осылай жегін вилкаменін бекітіп жасай бастаймыз. Міне менің табам күшілеу болды. Осы күшілерге лайықты. Үлкендеуін жиегіне, күшілеуін ортасына жайып осылай бүгіп саламыз. Бұлар үлкендеу күшілер. Кішісін ортаға
ортадағысын домалақ етіп осылай бүгіп кішкене демалдырып қоямыз көтерілу үшін. Міне біздің қамырымыз көтерілді. Жұмыртқамызды жақсылап шағып мен ортасына қара күнжіт септім. Жиегіне ақ күнжіт, жиектеріне ақ күнжіт септім. Бұны енді қысып тұрған пеште 180 градуста 35-40 минутта пісіріп аламыз. Міне біздің бәлішіміз дайын болды. 40 минутта пісіп шықты бұл. Сіздермен бірге болған Лейла. Бәліш ұнаса лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп отырыңыздар.